Армысыздар, жетсу арнасынан тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сурдо дармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен бүгін көретіндеріңіз. Бүгін елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Бірінші лекте 13 мың оқушы тест тапсырды. Жалпы тестілеу 9 күнге созылады. Бүгін Қарасай аудандағы Шамалған ауылында үш қоңыр атты балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі қолданысқа берілді. Ауыл жастарына арналған алып нысанды Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзі арнайы келіп көрді. Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданында бұрын соңды болмаған аламан бәйге болды. 140 шақырымдық дүбірлі додада Көксудан шыққан қыз жирен жүйрік мәреге бірінші болып жетті. Бүгін Қарасай ауданындағы Шамалған ауылында үш қоңыр атты балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі қолданысқа өтті. Ауыл жастарына арналған алып нысанды Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі арнайы көріп көзайым болды. Гүлжанат Мақұлжанова тарқатады. Шамалған жас буынды нақ шынықтырар, ширатар, шымырлата түсер жер. Тау етегі таза ауа, болашақ олимпиада жеңімпаздарын дайындауға қолайлы. Үш қоңырдың етегінен дәл мынандай алып спорт кешенін салудағы мақсаттың төркіні де осы. Спорт кешені теңдессіз, телімі 6 гектарға жуық, 6 үлкен спорт сал, ат шаптырым бір стадион бар. Спорттың 16 түрі бойынша 1800 спортшы дайындауға қауқарлы. Оның 10-ы олимпиадалық спорт түрлері. Атап өтерлігі ғажайып нысан елбасының қолдау арқасында салынды. Кешен келісті, халықаралық стандарттарға сай, ерекше бір бөлігі бассейн, ұзындығы 25, ені 11 метр, көрермендік 160 орын бар, жасы кішілердікі бөлік, жүзуге мүмкіндік алған ауыл балаларының жүздері бал-бұл жанады. Менің атым Зарина, мен 12 жастамын, мен бұрын сонда судан қорқатымын, бірақ осы бір бассейнге қарап өзімнің қызығушылығым арта түсті. Оған қоса секцияға да жазып қойдым, енді қайсем де бұл бассейнге суға жүзуге қатысатын боламын. Әмбебап зал 1644 шаршы метрлік, волейбол, баскетбол, гандбол мен шағын футболға арналған. 300 орындық. Елбасы келгенде жетсу Алматы волейбол командалары арасында жолдастық кездесу өтіп жатты. Спорт залдары талапқа сай, заманауи, сапалы қондырғы керек жарақ. Тренажер залы іздегенге сұраған, бәр-бәріне білікті 45 жаттықтырушы қабылданыпты. Бұл кешен ерекшелігі ТМД елінде айтап өтетін болсақ, бұндай кешен жоқ. Бұл кешенде 16 спорт түрінен жаттықтырылады. Мен ойлайым, осындай енді дәрежедегі спорт кешенде әлем чемпиондары, олимпиада чемпиондары шығатынына мен кәдімгі сенемін. Атап айтатын болсақ, біздің Ермахан ағамыз сияқты, Жақсылық ағамыз сияқты спортсмендер шығатыны кәдімгі сенемін. Соған жұмыс жасаймыз. Елбасы соңында стадионды көрді, лайықты бағасын берді. 7140 шаршы метрлік, трибунасы 450 орындық, 6 жолақты жүгіру жолы бар. Жиналған халық риза, Шамалғандықтар ғана емес, Қарасай Жамбыл аудандары ауыл аймағынан спорт сүйер жастарды қанаттандырар нысан бұл. Бүкіл Қазақстан бойынша туған жер деген мен үндеу тастағам. Қазақстанның барлық қаражатты азаматтары өзінің туған ауылына, туған ауданына, туған облысына қолынан келгенше қаражатын жұмсап, осындай мекемелер салынып жатыр. Балабақшалар салынып жатыр, мектептер салынып жатыр, ауруханалар салынып жатыр. Ал енді өздеріңіз білесіздер, менің туып өскен жерім осы Шамалған. Сондықтан біз, менің мына жердегі туысқандарым, барлығы өзінің ақшаларын салып, өз қаражатымызға біздің жанұямыз осы кешенді орнатты. Сіздерге деген сыйлық үлкен. Мінекей. Осы кешенде шынығып, жаттығып, үлкен азамат боп, шығындар барлықтарыңа бақыт, береке, денсаулық, үлкен келешек тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мына спорт кешені құтты болсын бәрімізге. Жалпы Алматы облысында спортқа қолдау зор. Бүгінгі аймақта 7 спорттық сауықтыру кешені бар. Жыл соңына дейін тағы да үшеуі іске қосылмақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасланшын Генже, Абзал Нүсіпіп, Қарасай ауданынан.
Бүгін елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Бірінші лекте 13 мың оқушы тест тапсырды. Жалпы тестілеу 9 күнге созылады. Осы күндері барлығы 117 мың 242 түлек ұбыты тапсырады. Биыл тестілеудің форматында айтарлықтай өзгеріс жоқ. Бірақ оқушыларда психологиялық қысым болмауы қадағаланатын болады. Ведомство тарапынан балалардың күннің астында көп тұрып қалмауы, су берілуі, медициналық көмектің дер кезінде келуі тапсырылған. Осы оқу жылында бакалаврге 53 мың грант бөлініп отыр. Бұл түлектердің грантқа түсіп, жоғары білім алуына үлкен мүмкіндік береді. Бүгін Нұр-Сұлтанда басталған тестілеуге білім және ғылым министрі арнайы келіп түлектерге сәттілік тіледі. Ұлттық бірыңғай тестілеу ережесін бұзған талапкерге қандай шара қолданылатынын айтты. Ол балаға тиісті шара қолданылады. Оның ол аудиториядан шығарылады. Өйткені ең бастысы әділдік болу керек. Біз балаларға айттық. Мысалы, өздерің шпаргалка, басқа ұялы телефонды алып келсеңдер, онда ол шпаргалканы ең бірінші әкпелім деп қобалжимыз. Әкпелім деп оны ойлап, қай жерге бір жерге жасырып, соған бәрі ой соған кетеді. Ой бөлініп кетеді. Ол бір, екіншіден жаңағы кіргеннен кейін оны алып шығу екіншісі. Соған әлек болады. Сондықтан ол өзі жаңағы дұрыстап емтиханға дайындалуға үлкен кедергі келтіреді. Елімізде бірінші шілдеден бастап аттракциондар ұлттық қауіпсіздік стандартына сәйкестендіріледі. Ойын алаңдары саябақтардағы батуттардың орналасуы мен қолданылуын Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі бақылауға алмақ. Жаңа заңнама бойынша аттракциондардың бекітілуі қатаң қадағаланып, балалардың бойы мен салмағына қарай шектеу қойылады. Яғни ойын құралы әр баланың мүмкіндігіне қарай пайдалануға беріліп отырады. Бұл өз кезегінде жеке кәсіпкерлерге де үлкен жауапкершілік жүктейді. Сатушылар тарапынан техникалық талаптардың сақталуы, өнімдердің қауіпсіздік ережелерін ескеруі шарт. Бұл ұлттық стандарттың талабы бойынша әр кәсіпкер өз аттракционды пайдалануға енгізу алдында жергілікті атқару органдарға тіркеліп, оның қауіпсіздік саласындағы жағдайларын жасап, мысалы, монтаж дейміз, техникалық зерттеу салаларын дәлелдеп барып, одан кейін барып тіркеуден өтіп, кейіннен қолдануға рұқсат алады. Талдықорғанда өткен сайлау науқанына халықтың 78,5% атсалысып, ел келешегі үшін өз дауыстарын берген. Қасым Жомарт Кемелұлының кандидатурасын қолдау мақсатында қаладағы сенімді өкілдері 29 мың адамды қамтыған 100-ге тарта шара ұйымдастырған. Бұл туралы мемлекет басшысының қалалық штаб өкілдерінің шаһар әкіміне берген жұмыс есебінде айтылды. Жиынға партия ұйымының төрағалары, депутаттық фракция мүшелері, жастар қауымы қатысты. Онда ел президентінің сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыру бойынша ұсыныстар айтылып, маңызды мәселелер қаралды. Сонымен қатар елбасы ұсынған 10 негізгі бағыт бойынша алда атқарылар жұмыс барысы тыңдалды. Мемлекет басшысы айқындап берген жаңа міндеттер елімізді дамудың жаңа деңгейіне шығарады, дейді қала әкімі Ғалымжан Әбдіреймов. Бүгінгі күнге құрылысы салынып жатқан 125 коттедждің 70 коттеджін бұл да көпбалалыларға береміз деп отырмыз. Сондықтан енді бұл да бір шешімін тапқан дүние. Жастарды қолдау саясында Талдықорған қаласында бүгінгі күнге 360 квадрат метр жерде IT хаб ашылмақшы болып отыр. Бүгінгі күнге IT лицейдің жаңағы проект мен документация дейміз. Оған енді онысына қаржы бөлініп, ол жұмыстар басталды. Облыста жемқорлыққа қарсы күрес жұмысы күшейтілмек. Ол үшін 42 айына арнайы жоспарлар дайындалып жатыр. Бұл жөнде Қаратал ауданында өткен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі қоғамдық кеңестің көшпелі отырысында айтылды. Басқосуда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың 2015-2025 жылдарға арналған партиялық бағдарламасының жүзеге асуы туралы ұсыныстар айтылды. Мәселен, Қаратал мен Іле ауданында партиялық жоба іске асырылуда. Олар осы мақсатта президент нақтылап берген тапсырмаға тез арада кірісті. Сонымен қатар халықпен тығыз қарым-қатынас орнату керектігінде тілге тиек етті. Айтамыз, бірақ ісіміз бен сөзіміз алшақтап жатыр. Біз бүгін мынандай жұмыс жасау керек деп шақырып, соны сіздер елмен жасаңдар деген мемлекеттік қызметкерлердің өздері өкінішке орай сыбайлас жемқорлыққа қатысты болып жауапқа тартылып жатыр. Сондықтан да мен ойлаймын, осыны біз өзімізден бастауымыз керек, басшыларымыздан бастауымыз керек.
сөнген халықты қоян-қолтық қызмет жасауға шақырамыз керек. Әлемдегі ең бай адамдардың тізімі жаңарды. Қытайда су тасқынан 61 адам көз жұмды. Жаханда болып жатқан жаңалықтары жайлы келесі топтамада. Әлемдегі ең бай адамдардың тізімі жаңарды. Билл Гейтс пен Джефф Безос бірінші мен екінші орындарын сақтап қалды. Ал Луис Виттон сәнеуінің қожайыны Бернар Арно тізімнің үшінші орнына жайғасты. Қазіргі уақытта Арноның байлығы 100,4 миллиард доллар деп бағаланып отыр. Себебі Луис Виттон компаниясының акциялары 43% артқан. Франциялық кәсіпкердің әлі ауқаты өсуде. Алдағы уақытта бұл тізім әлі де жаңартылуы мүмкін. Қытайда су тасқын салдарынан 61 адам қайтыс болды. Лай мен тастың ағыны үйлер мен көліктерді шайып әкеткен. 150 мыңнан астам тұрғын баспаналарын тастап кетуге мәжбүр болған. Алдын ала есептеулер бойынша апат шығыны 13 миллиард юаньды құраған. Қазір табиғат апатта әкелген өзге де шығындар анықталуда. 4 метр 42 сантиметр бұл әлемдегі ең ұзын нәрі, еңірі тоқыма біз. Мұнымен ұлы британиялық студент Элизабет Бонд тоқиды. Тоқыманы хобби еткен Элизабет оның қырсырын меңгерген. Бос уақытында көлемді кілемдер тоқығанын атады. Айтуынша оның бұл іске деген қызығушылығы алғаш енелер көркем көрмесінде оянған екен. Бүгінде Элизабет ірі бізбен өзге де тоқымалар тоқып үйреніп жүр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Мадина Несіпбек, Жетісу арнасы. Облыстық есірткі бизнесмен күрес қызметкерлері Көксу ауданнан кезекті қарасора бақшасын анықтады. Тәртіп сақшылары тосынан келгенде ауласына қарасора өсірген қария абдырап қалған. Өзі шыққан дегенге бақшасы мұнтаздай. Көкөністер рет-ретмен отырғызылып, арасына арнайы құтыларға қарасора егілген. Тіпті арам шөпке бастырмай тазартылып күтілгені көрініп тұр. Талдама нәтижесі көрсеткендей, өсімдік құрамында есірткінің бар екені анықталған. Айта кету керек, Көксу ауданынан мұндай қарасоралы бақшаның әшкерленуі бірінші рет емес. Бірер жыл бұрын тағы бір тұрғын тұтылып, ауласында өсірген қарасорасы жүк көлігіне әрең сыйған. Жалпы допинг есірткісімен күрес шұғыл алдын алу шарасы аясында полиция қызметкерлері есірткі заттарын тарату мен сақтаудың ауқымды фактісін анықтады. Ұсталған азаматтар заң алдында жауапқа тартылады. В рамках проводимого на территории области республиканского оператива. Допинг айлығы аясында облысымыздың есірткі қылмысына қарсы бөлім қызметкерлері Көксу ауданынан 64 жастағы азаматты анықтады. Ол өз ауласында қарасора өсірген. Әшкерелеу кезінде 50-ден аса қарасора түбімен жұлынып алынды. Салмағы 7 килограмм болады. Қазір осы факт көрі қылмыстық іс қозғалып, сот алдында тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы жыл басынан бері облыста 400 килограммдай түрлі есірткі заттары тәркіленді. Жетісу өңірінде көркем сурет өнері қарқынды дамып келеді. Оған куә жыл сайын аймақтың кәсіпқой қылғалам шеберлері халықаралық республикалық дәрежеде өз туындыларын паш етіп жүр. Мәселен, 2014 жылы Шанхай қаласында өткен халықаралық суретшілер симпозиумында жетісулық қылғалам шеберлерінің туындысы көрме төріне қойылған. Әнел Айдарқызы 2 жылдан бері балалар сурет үйірмесіне қатысып келеді. Бірнеше туындының авторы. Бала кезінен бейнелеу өнеріне қызыққан ол, болашақта мықты қылқалам шебері болғысы келеді. Бүгінде түрлі байқауларда топ жарып жүр. Мәселен, биыл қаңтар айында оқушылар сарайында өткен қалалық байқауда екінші орынды иеленді. Жас суретші көбіне табиғат пен адам бейнесін ақ қағаз бетіне түсірген ұнатады. Мен осы балар мектеп үйірмесіне қатысып келе жатқаныма осы 2 жыл болды. Осы сыныптан бері менің сурет салу қабілетім жақсы дамыды. Бірінші сыныпқа қарағанда менің сурет салу қабілетім артқан болатын. Осыдан бері мен бұған өте қатты мақтан тұтамын. Және де осы сурет салу қабілетімді одан әрі дамытқым келеді. Болашақтағы менің ең басты арманым ол суретші болып, өзімнің сурет салу қабілеттерімді дамыта беру. Талдықорғанда 5 көркем сурет орталығы бар. Соның бірі балалар көркем сурет мектебі. Жыл сайын 60-қа жуық оқушы қабылдайды. Бүгінгі күні бұл мәдениет ошағы өскелең өрендердің шығармашылығын шыңдайтын мекеме ретінде белгілі. Аталған мектепте Алғаш Мырзатай Серікқали, Наталья Китанина, Зоя Ивановна сынды тұлғалар тәлім берген. Кәсіби суретшілер талай таланттарды қияға аттандырып, тынысын ашты. Енді біз мысалы ұстазбыз ғой. Кім оқығысы келеді, үйренгісі келеді, сурет салмаған жағдайдың өзінде осында келгеннен кейін соны үйретіп, қызығушылығын көтеріп, оның жаңағы деңгейін суретті түсіне білетіндей, соны сурет салу жағын деңгейін соны көтереміз. Көп
сөзбен үйреткенше, өте қарапайым, қарапайым тәсілдермен, жаңа, аз сөзбен өзіңнің жаңа, қолымен көрсетіп, соны түсіндіре отырып, берген білім әлдеқайда сапалы болады. Алматы облыстық суретшілер одағының филиалы 2003 жылы құрылған. Сол кезден бері суретшілер талай белестерді бағындырып, қазақ бейнелеу өнерінің өркендеуіне елеулі үлес қосып келеді. Қазіргі таңда орталықта 21 қылқалам шебері бар. Бір айта кетерлігі, осыдан екі ай бұрын Бикен Римова атындағы Талдықорған драма театрында облыстық суретшілер одағының бөлім ашылды. Енді сол мекемеде мәдени іс-шаралардың бәрі қамтылады. Бізді облыс көлемінде бізді қолдау өте жақсы. Енді ғана біз етек қолымызды, етек жеңімізді жинап, енді ғана ел болып, жаңағы егеменді ел болып, осындай үлкен жетістерге жетіп атырық. Мемлекетіміз сонымен қатар бізді өнерде дамуда, енді облысымызда өнер туралы айтатын болсақ, әрине ол бізде үлкен кәдімгідей өзгеріс бар. Айта кетейік, қыркүйек айында Талдықорғанда кәсіби суретшілердің халықаралық симпозиумы өтеді. Оған әлемдік түкпір-түкпірінен кілең мықтылар қатыспақ. Бірнеше күнге созылған шарада пленер, ғылыми конференциялар мен түрлі шеберлік сағатын өткізу жоспарда. Яғни симпозиум арқылы суретшілер шетелдік оқыту тәжірибесімен алмасып, білім деңгейлерін көтере алады. Елдана Сәрсенбаева, Нұржан Мұханов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданында бұрын соңды болмаған аламан бәйге өтті. Дүбірлі додаға шет мемлекеттерден де сәйгүліктер қатысты. Тұлпардың тұлпары шыдайтын ұзақ қашықтықта жерлесіміз Рүстем Досжановтың арғымағы мәреге бірінші болып жетті. Біз ат жалында өсіп жылқының сын сипатын бес саусағындай білетін халықпыз. Құлын кезінен жүйрік болар жылқыны тұрыс тұрпатынан аңғарамыз. Дәл қазір мен тізгінінен ұстап тұрған жылқының есімі Қызжирен. Қызжирен елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылған 140 шақырымдық бәйгеден бірінші келген тұлпар. Бұл Қызжиреннің 150 тұлпарға қатысқан аламан бәйгеде жалғыз өзі көсіле шауып мәре сызығын кескен сәті. Қаумалаған қараша қиқу салып аламан аттың қадірін арттырып қошемет танытқан уақыттан үзінді. Қызжирен Көксу ауданы Жетіжал ауылының топырағынан шыққан. Қазір жасы 5-те. Иесі Алматы облыстық бәйге федерациясының президенті Рүстем Досжанов. 140 шақырымнан көп адам шошиды жаңағындай. Жақсы тренировкадан дайындықтан өткен аттың шыққандай ештеңесі қисаймайтынды көзіміз жетті. Өйткені бәйгеден кейін жабу-жабайық десек те аттар үркіп бүткіл халық қол соғып, жаңағы аттың сондай тың келгеніне риза болып жатыр да бүткіл халық. Міне қараңыз, мысалға 140 шақырым шауып келген аттың ешқандай еш жерінде дағы да жоқ, мойып та тұрған жоқ, қабағы да түсінік емес, аттың настроениесі де жақсы. Сондықтан бұл шақырымда да біздің қазақтың қазанаттары өтетініне көзіміз жетті. Рүстем Досжановтың айтуынша аламан бәйге сөресінен 150 тұлпар атылып шыққанымен оның 10 шақтысы ғана мәреден өткен. Осындай ұзақ шақырымдық бәйгелер тек араб жерінде ғана болады екен. Ол жақта жылқылар 15-16 сағатта діттеген межеге жететін көрінеді. Көкпекті елді мекенінен Екпін ауылына дейін созылған қашықтықты Қызыл жиреннің 8 сағатта шауып өткені тіркелген. Айта кетейік, зат еркек арғымақ жайдан жай Қызыл жирен аталмапты. Оның мәнісін иесі былай деп түсіндірді. Баяғыда әкелеріміздің Қызжирен деген аты болған. Өте мықты. Сол Қызжирен атпен бір қыста жеті қасқыр ұрған күндері бар да. Соған тартсын деп, өзі соған да ұқсайды. Бір жағы жаңағы қыз мінезді әдемі болғаннан кейін сол атымды өзіміз Қызжирен деп қойғанбыз. Тұрар Рүстемұлы атбегі Рүстем Досжановтың ұлы әке ізін басып ісін жалғастырып жүр. Қызжиренді таң асырып мінет, суытат, жем шөбін уақытылы беріп отырады. Тұрардың айтуынша ат жарату оңай іс емес. Жылқыға берілетін дәрумендер мен ішер суына дейін қадағалап отырмаса, атты бабынан тайдырып алу әп сәтте дейді. Қызығушылығым бірінші класымнан басталған. Мен екі уақыт мінемін. Таңертең ипподромға барып жұмысын беремін. Кешке қарай жай аяңдап крукты айналып шығамын. Алыс жорыққа шығатын уақыттарым болады. 80 шақырым немесе одан да көп шақырымдарға ұзаққа желіп шоқырумен шығамын. Аламан бәйге ұлттық спорт ауқымының кеңейгендігінің көрінісі. Айта кетейік, бұған дейін 130 шақырымдық жарыс Зайсан ауданында өткен. Ең бастысы қазақтың қазанатының араб пен ағылшын жылқыларынан кем емес екендігін көрсеткеніне қуаныштымын дейді ұлттық спорт жанашыры. Қазақтың қазанаттарының бірі ғой. Осы дала өскеннің арқасы, одан
бұны тайнан, баптап, ақырын құнаннан, сылап, сипап, осы үш жасында дөнен кезінде осы төңіректегі бәйгелерге шапқан бір-екіш бәйге қосқамыз. Бәрінде жүлделі орындарда болды. 140 шақырымдық бәйгеден сәйгүлігінің жекедара мәреге келуі тарихи оқиға әрине. Бастысы ұлтымыздың туыстап атқамінер азаматтары көп болсын. Медет Жұмабаев, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда шағын футболдан бақ өкілдері арасында республикалық турнир өтті. Спорттық шара көрнекті жазушы Қазақ спорт журналистикасының негізін қалаған Сейдахмет Бердіқұловты еске алуға арналды. Жарысқа Қазақстанның әр өңірінен 8 команда келіп қатысты. Сейдахмет Бердіқұлов атындағы республикалық турнир сонау 1996 жылдан бері өтіп келеді. Әйтсе де Талдықорғанда биыл бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Жарысқа Шығыс Қазақстан, Қызылорда облыстары, Нұрсұлтан мен Алматы қаласы және Жетісу өңірінің бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері өз алдына команда шығарған. Мамандардың айтуынша, бұл турнир журналистер үшін маңызды. Өйткені нағы осы біріншілікте достық қарым-қатынас орнатып, саламатты өмір салтын қалыптастыратын болады. Бұл елімізде шын мәнінде журналистердің жылда тосатын үлкен көңіл күймен атсалысатын дәстүрлі жарысына айналған. Спортты сүю, денені шынықтыру деген футболдан басталады. Бұл миллиондардың жақсы көретін спорт ойыны ғой. Осы тұрғыдан келген уақытта кешегі Қазақ журналистикасының негізін қалаған жалпы Қазақ әдебиетінің ірі өкілі Сейдахмет Бердіқұлов атындағы турнирдің дәл осындай жарқын да жасампаз бейнеде өтуі өте орынды деп есептеймін. Есей Жеңісұлы турнир ең алғаш ұйымдастырылғалы қатысып, шеберлігін сынап жүрген журналистің бірі. Қазақстанның белгілі спорт шолушысы Талдықорғанға жас алаш командасын бастап келген. Ол жарыста тек бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің өнер көрсетуін талап еткен ұйымдастырушылық тарапқа дән риза. Қабылдау комиссиясында қаталдау келіп, әрбір журналистің құжатын нақты сәйкес емес, тіпті соңғы 6 айда зейнетақы қорына жарнасы түсіп тұрма деген мәселеге дейін тексерген екен, бұған өте қос қолымызды көтеріп отырып қолдаймыз. Өтетін себебі кейбір жылдары тіпті кәсіпқой футболшылар ойнап кеткен жағдай болды. Сондықтан бұл жығылса да сүрінсе де журналистердің өз ойнаған жақсы. Сейдағаң адал болған спорт журналистикасына біз де Сейдағаң түріне адалдық арқылы өзіміздің пейілімізді көрсетуге тиіспіз. Қаламы қарымды журналистер футбол алаңында да шалымды екендіктерін көрсетті. Жарыс аса тартысты деңгейде ұйымдастырылды. 8 команда өзара 2 топқа бөлініп, мықтыны анықтады. Бұл ретте Нұрсұлтаннан келген хабар агенттігінің командасы финалға сүрінбей жетті. Шешуші ойында олар алматылық тілшілерден құралған апорт ұжымын ірі есеппен ұтып, турнир жеңімпазы атанды. Қола медаль облыстық ішкі саясат басқармасының жігіттерімен жасақталған тұранға бұйырды. Талдықорғандықтар Шығыс Қазақстандық журналистерді 3-2 есеппен жеңді. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Қазақстанның садақ атудан ерлер командасы өз тарихында тұңғыш рет Токио олимпиадасына өнер көрсету құқына ие болды. Толық құрамда қатысатын мергендеріміз бұл жолдаманы жуырда Голландияда өткен әлем біріншілігінде жеңіп алды. Айта кетейік, қазақстандық ұжымда ел